Елу жеті жастағы Сәуле Әліпова Алматы облысынан келген, 15 жыл мемлекеттік қызметте істеген. Сөзінше, 3 жыл бұрын ауыл әкімінің жер телімін заңсыз үлестірген әшкерелеп, шағым жазған. Содан қудалау басталып, негізсіз жұмыстан қуылдым дейді. Жолдың арғы бетінде қазір мемлекеттік қызметкерлер мерекесін тойлап атыр. Мен жерде жаныма ұрып, ішінде соларды құттықтап тұрмын, өйткені мен де мемлекеттік қызметкермін, халыққа адал жұмыс істедім. Президентімнен мен көмек сұрап келіп отырмын. Президентке жеке жазылып та қойдым. Бүгін Астанада жауын, бірақ наразыларға ауа райының қолайсыздығы кедергі емес. Қолшатыр ұстап, аяғына пакет киген олар ақордаға барар жолда тізіліп тұр. Талаптары бір, парламент депутаттарымен кездесу, сот шешімдерін қайта қарайтын комиссия құру. Ата заңымыздың негізін қалаушы, ата заңымызды бекітуші кісілер ретінде сол ата заңды бекіткен сол кісілердің заңдарын қандай өрескелдік тәртіппен бұзып жатқан мына сот жүйесіменен қадағалау органдары, хотим сесть за стол переговоров. Жоғары және төменгі палата депутаттары, бас прокуратура және жоғарғы сот өкілдерімен келіссөз алдында кездескіміз келеді. Олар бізді естуі тиіс. Өйткені халықпыз. Жаңбырдың астында жүргенімізге бірнеше күн болды ғой. Наразылардың сөзінше, дүйсенбіден бері оларға ешкім шықпаған. Арасында полиция келіп, сырттай бақылап кетеді дейді. Қос палата өкілдерімен кездесуді талап еткендер жайлы білесіз бе деп депутаттардың өзінен сұрадық. Халықтың қазір өз пікірін айтуға, жалпы билікпен болсын, сотқа болсын, келіспейтін мәселелерін ашық айтуға заң бар, құқы бар. Ол айталғаны енді дұрыс. Оның ар жағында қандай мәселе тұрғанын мен білмедім. Бірақ та қазір түсінген жұмысқа барған кезде мен жаңа сол барамыз деген адамдарменен сөйлесіп, өзім бақылауға алып көрейін. Бұл адамдар туралы шынымды айтсам, мен сізден естіп тұрмын қазір, шындық керек. Оны жүйені көрмедім. Әрине шығамыз, онда қандай сұрақ болатын болса. Өйткені қазір білесіз бе, ол тұрғын үйге байланысты ғой. Ол кісілер негізі сот шешімдеріне наразы адамдар. Сот шешімдеріне наразы адамдар. Қайда олар тұр қазір? Нұрғылы бульвар бар ғой соның. Міндетті түрде шығамыз. Комитеттің төрағасы Қожахметов Арман әдейі оларға деген уақытын тағайындап, солармен кездесемін деп уәде берген. Бүгін сәрсенбі ме, ертең кездесетін шығар. Сот шешімдермен келіспейтіндер бірнеше өңірден келген. Бұған дейін бұл топ Астанада 4 рет жиналған. Президент әкімшілігіне, жоғары сот және бас прокуратураға барып арызданған. Сот шешімінен наразы 30 шақты тұрғынның Нұржол бульварында тұрғанына бүгін 3-ші күн, дүйсенбіден сейсенбіге қараған түні олар осы жерде түнеген. Кеше полиция жауапты адамдар қабылдайды деген соң кешкі 9-дар шамасында тарап кеткенін айтады. Бірақ бүгін ешкім келмеген. Наразылар мәселе шешілмейінше бұл жерден кетпейміз деп отыр. Әсемгүл Мұхитқызы, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.